Биыл Ақтауда бокс орталығы ашылады. Орталық 3 қабатты заманауи көп салалы спорт кешені мен 8 қабатты қонақ үйден тұрады. Бір мезгілде 1500 адамды қабылдай алады. Бұл туралы бүгін облыс әкімі Серікбай Трумов Маңғыстау облыстық жауынгерлік өнер ассоциациясы өкілдерімен кездесуінде айтты. Басқосуда саланы дамыту, спорт нысандарының құрылысы мен жөндеу мәселелері сөз болды. Сондай-ақ жиында Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитетінің Маңғыстау облысы бойынша департаментінің басшысы Марат Әбділманов облыстық жауынгерлік өнер ассоциациясының құрметті президенті болып бекітілді. Айта кетейін, аталған қауымдастыққа спорттың 15 түрі кіреді. Енді жалпы өңірдегі спортқа қатысты объектілеріміз қазір 7-8 объектілерімізді күрделі жөндеуден өткізіп жатырмыз. Оның барлығының басы-қасында өздеріңіз жүрсіңіздер, білесіңіздер. Жақында біз бокс орталығының құрылысын аяқтаймыз деп отырмыз. Бұл да біздің осы өңірге үлкен өзінің үлесін қосатын бір спорт орталығы болады деп мен есептеймін.